Атырауда белгісіз затты жұтып қойып шетінеп кеткен сәбидің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Оқиға желтоқсан айында болған. Дәрігерлер рентген сәулесі арқылы бала ағзасынан белгісіз заттың барын анықтаған. Оны алғашында эндоскопия көмегімен ала алмаған. Кейін операция жасалған, бірақ ол да нәтиже бермеген. 11 айлық нәрестенің туыстары қайғылы жағдайға дәрігерлер кінәлі деп отыр. Олардың айтуынша, мамандар балаға салғырт қараған, сөйтіп 5 күннен соң ғана операция жасалған. Осыған орай іске құқық қорғау органдары араласты. Оқиғаның хақ қарасын тергеу жұмыстары анықтамақ. Белгісіз затты жұтып қойған 11 айлық нәрестенің қайтыс болуына қатысты дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 317 бабының 3-ші бөлімі, яғни медицина қызметкерінің кәсіптік міндеттерін тиісті орындамау салдарынан абайсызда адам өліміне әкеп соғуы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде.